record hour. Все, 20:65. Мен жазып, осы бүгінгі сабағымызда бұл. Иә. Мен жазып жатырмын деген нәрсе шықты ма? Запись жүріп жатыр деген? Иә, иә, иә. Окей. Сол сабақты запись жасап жатырмын, сосын YouTube-ға саламын жігіттер. А, иә. Окей, linear and non-uniform. Мұғалім, у вас 700 тысяч. Ага, я сейчас видео выключу, по-быстрому кітапты алайыншы. Окей. Окей, I'm starting it. Edupage-ге кіріңдер. Enter the Edupage. Enter the lesson. Аркан скрем. Окей, one student. Начнет презентация. Three students. Four. Окей, что я зашел? Вот тебе было. Это я. Сабах там басында болмадыңба? Первый это был я. Осмыс. А, Болатбек болат. Апа, ой, ағай, мен этот сушиге барған. Суды переменада ішу керек. Уақ басталып кетті, сен әлі жоқсың. Так, сені опаздал деп белгілеймін онда, а то сені жоқ деп белгілеймін. Әлір ағай. Еді көшке кіріп жатырмын. Мұғалім, у вас интернет... Ой, какой интернет зарядки мало? Тесты решают проблему. Окей, 13 students entered. Аслан Янди. Вчера вы вчера были, да? Да, хай. Аслан, ты мне отправил видео, но переотправь. Хорошо. Потом, Аслан, ты где? В начале урока был. Тебя не было же. А ты был, да? Сори, ты был. Таламамит. Таламба. Окей, I'm starting, guys. Давай, тестис, хослендер. Баставатым. Окей, чешер, гол. Окей. So today's topic is linear uniform motion and non-uniform motion. What is linear? Linear. Straight line. If a body moves in a straight line. То есть движется как? Прямой. Прямолинейно движется, ага. So we are going to study linear motion. То есть прямолинейное движение будем изучать. Нет, кривое. Да, да. И вот этот прямолинейный, он делится на два. Linear motion divided into two. It is uniform motion and non-uniform motion. What is uniform? It's a uniform. Wear. Это одежда такая. Одежда. Сразу думаете про одежду. Да, это форма такая. Не одежда. Вот, look. Непостоянный, наверное. This is uniform motion. Uniform motion, if an object moves at constant speed, we call its motion uniform. Это прямой? Constant это прямой? Speed. What is constant speed? Смотрите. И скорость. Uniform motion, равномерное движение. Yeah. It's, look at the picture, guys. This car, it moves every second 5 meters. Do you see the picture? Picture of every second it moves 5 meters. 1 second passes, it moves 5 meters, then 1 second passes, also 5 meters. So this is a uniform motion because равномерное движение мага is constant. An object moving with constant speed travels equal distances in equal times. Типа она, ага, это типа с постоянной обычной вот скоростью пен, да, вот если вот бр скорость определенная, мы вот можем определить, сколько он времени проедет. Окей. Да, это же легко.
Окей. Понятно. Бұны... English. Кейін, сабақтан кейін жазып аласыңдар, жігіттер, жарай ма? Окей. Окей. Арғай өте берейік. What is non-uniform motion? Non-uniform. Это разное время, разное время. Разное время, разная скорость. Переменная скорость. Yes. Yeah. The speed change. Скорость вот увеличивается, Молли. Yes. Do you это разгон... Разгоняется. Very good, very good. Неравномерно. Как? Нет, неравномерно просто. Она скорость... едет и все. Скорость неравномерная. Да. Не обязательно, да. Не обязательно разгоняется. На... Как он меняется? Сколько метров в секунду он добавляет? Он? По три. Yes. Six fold, then nine, then it became 12. So it yes. is speeding up. Чем больше это, чем больше скорости набирает. So if an object changes its speed during the motion, we call its motion non-uniform motion. Okay. Oh. А на автомате можно только вот с одной скоростью вот ехать, или она всегда неравномерная? Нет, можно. Это не механизм. Можно, да? Да, можно. Можно. Есть такой круиз-контроль, знаешь? Да. Круиз-контроль? Типа... Не надо на гардами. Она застынет и просто, короче, можно не нажимать на педаль, она сама по себе едет. Yes. So, ну, это, с одной стороны, опасность, yeah. просто на сотку поставишь и такой, оно едет, и резко... На автобане можно. Да, на автобане его. Да. Guys, if an object falls, вот, например, есть у меня что-то, и он падает. Ключи упали. Is it uniform or non-uniform? Разгоняется. No uniform. Гравитация все сильнее и сильнее быстрее притягивает. Да? Okay, very good. No uniform. Сила гравитации. Like no invisible, uniform. Guys. Да? Вот. Mm-hmm. Вот здесь тоже видно. Это то же самое молим. Yes. Yeah, okay, let's go on. So, how do we find the speed? Now we are going to study uniform motion. Теперь uniform учимся, хорошо? Not non-uniform. 20 сантиметров в секунду ходит вот это, молодец. So, we find the speed... Красавчик. Не, Рейгель красавчик. Distance over time taken. Окей? Okay? Mm-hmm. Бірақ біз ылғи өстіп ұзын жазылатпаймыз ғой. Speed is equal to distance yes. travel деп жазылатпаймыз ғой. Сол шықтарды мен білгейміз символмен. Here are the symbols. Speed V. Distance. Time. T. So, видите, кем был пройденное расстояние, да? Чер, можно? Да. X это скорость. Это жылдамдық, это скорость. Time это время. X это как дистанция, которая пройдена. Это математика. Это математика у нас была. В третьем классе проходили. If the baby takes 20 centimeters in 1 second, his speed is 20 centimeters per second. 20 сантиметров делим на 1 секунду. So we've got 20 centimeters per second. Do you understand, guys? Do you have questions? Yes. Yes. Проблема? No, I don't have. What are the units? SI unit of X. X это типа S. Нет, X жылдамдық емес. X немене? Distance. Пройденная дорога. Distance. What is the unit? Қашықтық. Жоқ, unit. В чем измеряется? What is the unit of distance? Чем быстрее мұғалім, тем вот этот, тем ближе, да? Формула же. Қашықтық? Unit дегенде мұқалымдар ма не? Жігіттер? Қазір. Окей. What is the unit? S это арақашықтық, да, мұғалым? Арақашықтығы time это T. Distance. Yes, это арақашықтық. Это V. So, what is its unit?
Единицы измерения. Я понял, да, все, я понял. Родился. Измерение? Я тоже родился. Unit of X. Единица измерения. Ешка, Миш, Настя, ты сот ханюха, да? Да, чучер. А? Почему там на джиге разом дим? Олара харазвата, что? Бывает такое. А, забейте. So, unit of X, what is it? Unit. Так. Ха? Ну, X-тинг, distance traveled тинг, unit-а не мне. В чем измеряется? Так. Измеряется. Дистанционно. Метр, юнит. В чем измеряется? Сантиметр. А юнит это... Метр, сантиметр. А what is the SI unit? SI unit. Километр. Километр. Километр, метр, SI unit? Дистанция. А, дистанцию. 2 метра. Метр. Метр. SI unit of distance is meter. What is the SI unit of time? Time это время. Секунд, минут, сад. Секунд. Окей, секунд, минут, hour. Which one is SI? System, international system. Seconds. Seconds is the SI unit of time. Значит, what is the SI unit of speed? Желанно, какой unit не меня? Метр. Метр бөлінген. Секундка, да, вот? Yes. Per second. Okay, guys, here is the question for us. Convert the following units. Так, Сейчас, после урока, можете ссылку скинуть на ваш YouTube-канал? На что? Да. На YouTube-канал. Это надо по очередности, нетуге, как он будет разгоняться, или брел нетуге? Не понял. Оу? Это надо вот этот, вот АБЦ, это надо по очередности, нетуге, как он будет разгоняться, или что? Нет. Нет, это надо, получается, конвертировать с километра в час на метр в секунды. Да, каждого отдельно просто. Так, нам надо это сделать, да, сейчас? Да. Это легко. Легко, а? Ну, только я с одного устройства сижу. Так. 72 километров per hour, да? Из него делаем метр в секунду. Как мы его... Чешер! Біз километрді метрге айналдырып аламыз, сосын алпысқа бөлеміз. Молодец, километрді метрге айналдырған кезде. Қанша бар? 72 мың. Бөлеміз. 1000, да? Алпысқа? Да, да. Мың екі жүз метр секундына. Километр, here we have got 1000 метр. Сондықтан мың екі өйттір. Мың екі жүз метр, ағай. Сондықтан бөлі. Жоқ, 1166 метр секунда, ағай. Бір сағатта қанша секунд бар? Бір сағатта қанша минут бар? 60 сағатта. Мұғалі, 1200. 1600. In one minute we have got 60 seconds. Дұрыс ба? Мұғалі, 72. 3600. Енді, мұнажды, 0-дерден айырлайық. 0-0-0-0 қысқарайық. Let's cancel these zeros. А как у вас сам 30? Мугалем, там 1200 должно быть. No, 6 times 6. What is it? 36. So we can cancel 72 and 36. We have got here 2. Yes, teacher, 20. So it is equal to
20 meters. Метр в секунду. Second. Б жақта бұл 127 метр. А, я понял. Значит, 72 километр per hour is equal to 20 meters per second. Мұнан айналдыр аласындар ма? Чешер, 225 метр. 225 метр. Зеро. 127 метр в секунду. Не-не-не. Не может быть, не может быть. Просто видите? Дрос. Да, дрос. Нет, нет, смотри, видите, молим. А да, жит псика. А, тут сантиметр. 127 сантиметр per second. Сантиметр per second. Is equal to. Хорошо, метрге айналдырамыз. Сонда 27 times. 0 бүтін. 1 сантиметрде қанша метр бар? 0 бүтін 100-ден 27. 0 бүтін 100-ден. С жақта ағай. С жақта 54 километр сағатта ағай. С-да. Окей, көрейік оны. А мынау ше? Мынау жақта 127 127 метр в секунды да мынау жақта. Точно айтты. А секунды өзгертпейміз сол. Секунд болып қалай береді, да? Қарасын. Мынажды да секунд. И на 10 секунд. Оған тиіспейміз. Просто сантиметрді метрге айналдырамыз. Метрге айналдырамыз. Сантиметрді метрге айналдырамыз. Сонда ол үшін көбейтеміз 0.01-ге. So it is equal to 0.27 метр per second. Дұрыс, я? Вот це жақты мен айтым 54 километр сағатта. Енді мұнаны айналдырайық. 15 метр. Өйткені 15 метр секунданы біз мұнға солай біз оны. Экологичный мұғалім. Километрге айналдырамыз солай. Метрді километрге айналдырамыз, да? Чешер, мұнан тағы да бір оңай тәсілі бар. Біз километрге. Мұғалім, болу ма оңай тәсілі айтсам? Сосын оны 3600-ге көбейтеміз. Мұғалім, болу ма оңай тәсілі айтсам, болу ма? Біз үстінде және аң есебінде біз 72 ол 20 метр секунд болып тұр. Астында ол 15 метр секунд. Значит, біз 72-ні 4-ке бөлеміз. Бөлінген санды 72-ден азайтамыз. Шыққан сан. Ну, ол дәл осы ситуацияда болады. А егер бұл нәрсе берілмесе, тұрсы 72-20 екені. А онда солай табас, сол Алихан айтқан тескенмен шығаруға болады. Мұнда 15-ті көбейтеміз. 1 метрде қанша километр бар? Жоқ, 15-ті бөлеміз мұнға. 1 over 1000. In 1 meter. Here. In 1 meter. We have got 1 meter. Is equal to 1 over 1000 километр. Дұрыс па? Енді. Енді ағай. Бөлемін. Мен айтайын ағай. Вот мына жерде бөлу тұр. Ағай мен. Мына бөлу тұр. Міне бөлу тұр. Сондықтан енді 1 секундта қанша сағат бар? 1 second. 1600. Is equal to 1 бөлінген 1 over 3600 hours. So we divided by 1 over 3600. So it is equal to 15, now 15 over 1000. А мынаны көбейтеміз, да? Астын көбейтеміз, только асты үстімен ауыстырып жереміз, да? Yes. 3600 over 1 дейміз. So we cancel zeros. Өлді қысқартамыз. 15-ті 36-ға көбейтсек, қанша шығар? 54. 54, ағай, 54. 54. Is equal to 54. 540 шығады, я? Over 10. Yeah. 54 километр
per hour. Маған кішкене мен түсінбедім, қалай істеу керек. Аха, қай жерін түсінбедің? Короче, умножаешь, бөлесің. Местами меняешь и все. Ай, мен оны еще легче могу шығаруға. Местами меняешь и все, ана мынау деген сияқты, бірақ ол қазір түсінбей тұр ғой. Қане, қай жерін түсінбей тұрсың, Санжар? Ага, я могу еще легче, чем вас. Решите этот вопрос. Но мое самое легкое было. Мое самое легкое было, что ты гонишь? Мое самое легкое, смотри. Санжар айтсын. Специально делать, специально такое. Санжар. Мен түсінбедім, қалай істеу керек. Вот, қай жерін түсінбедің? Именно қай жерін? Мен түсінбедім, қалай білмеймін істеу керек. Аны ма, бұны ма, цыны ма, қайсын түсінбедің? Мен бәрін түсінбедім. Бәрін түсінбедің, да? Мен қалай істеу керек. Қараңдар, тыңдап алыңдар. Кімдер тағы да түсінбеді, мені жақсылап тыңдап алыңдар. Мені мына жерде бірінші задачада 72 километр часты біз метр секундқа айналдыру керекпіз. Ол үшін не істейміз? Ол үшін біз километрді мені метрге айналдыру керекпіз. Сағатты секундқа айналдыру керекпіз. Енді километрді метрге айналдыру үшін бір километрде қанша метр бар? Санжар? Мынаны 72 километр пер ауырды былай жазуға болады, қара Санжар. Қараңдар жігіттер. 72 көбейтілген километр бөлінген ауыр деп жазуға болады. Сонда 72 көбейтілген дейміз. Енді километрдің орнына просто мынау 1 километр десе болады. 72 көбейтілген 1 километр бөлінген 1 сағат десе болады. 1 километрде қанша метр бар? 100. Жоқ, 1000 метр бар ғой. 1000 қайдағы? Дейміз 1000 метрге дейміз. То есть, мынау километрдің орнына метрді жазамыз. Бөлеміз. А бір сағатта қанша секунд бар? 3600 секунд бар. Дұрыс па? И вот осыдан шығарамыз бұры. 2 нөлді қысқартамыз. 36 мен 72 қысқартамыз. Мына жерде 2 қалады. 2-ні 10-ға көбейтеміз. Сонда 20 метр қалды. И астында секунд қалды. 20 метр бөлінген секундқа. Санжар түсінді ма? Вот, мен енді бұның видеосын YouTube-қа саламын, и сол жерде тағы да түсінбегендер қарап түсініп алыңдар, жарай ма, қалай немене сеніңдер. И әрі қарай задачаларды тоже үйде жасаңдар. Әрі қарай задачалар бар бұл неде, біз үлгермеген әлі істеп. Осы еді бүйтті. Аға, түсінікті. Аға, бір сұрақ қойсам бола ма? Мені бар задача. Басында... Помните, сіз айтқаныңыз ғой, униформ, типа, non-униформ болады, и J-униформ, оны қалай жарытуға болады? Оны, егер, в основном, біз қазір есептер шығарған кезде, чисто униформмен шығарамыз, когда дене бір қалыпты ғана қозғалады. Ал 9-шы класта, вот сол кезде біз non-униформді өтеміз, когда ускоряется что-то, оны 9-шы класта өтеміз. А біз 7-шы класта нені өтеміз? Униформді. Это когда... Міне, қазір униформды өтіп атырмыз біз. Мынау, қазіргі мынау, сендерге қойып жатқанын задачам, мынау, недегі, EduPage-дегі. Айтат, car moves 20 meters in 10 seconds. What is the speed of the car, дейтін саға. Бұл жерде чисто униформ. Жақсы. Рахмет. Ол қашы. Окей. Guys. I hope you understood the lesson. Goodbye. Goodbye.
Goodbye, teacher. Эксперимент. Goodbye, teacher. Обязательно эксперименттер жіберіңдер бүгін. Уже баға. Okay, teacher. Ау. Goodbye. Okay, goodbye. Okay. Goodbye. Goodbye, teacher. Oh, I'm sorry. Сау болыңдар. Так, мен... Goodbye, teacher.